Қарағандыға жұмыс сапармен келген республиканың бас дәрігері бірқатар медициналық орталықтардың тыныс-тіршілігімен танысты. Сондай-ақ министр Елжан Біртанов осы жылдың шілде айынан бастап енетін міндетті медициналық сақтандыру жүйесіне қатысты бірқатар жаңашылдықтарды жергілікті аққалаттыларға түсіндірді. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. С 1 января пенсионер за пенсионера будет платить за вас, работодатель уже с 1 июля начнет платить. Жұмыс сапарының басын қалалық номері 3-ші емханадан бастаған министр алдымен ем алып жүрген халықпен жүздесті. Сондай-ақ бас дәрігер мекеменің зертханалық диагностикалық орталығымен танысты. Күніне 1000-нан аса адам қабылдайтын бұл емхана заманауи құрылғылармен толық қамтылған, нәтижесінде мекеменің медициналық көмек көрсету көлемі де ұлғайып отыр. Елжан Біртанов технологияның дамуына байланысты заманауи дәрігерлер Шалғай аудандардағы халықты облыс орталығына шұбыртпай-ақ онлайн түрде диагноз қоя білу керектігін айтты. Өз кезегінде бұл жедел жәрдем қызметінің де жұмысына сеп болады, дейді министр. Елбасы биылғы жолдауында ақпараттық технологиялардың медицина саласында тиімді пайдалану керектігін айтқан. Осы мақсатта біз де барынша соңғы технологияларды пайдаланып келеміз. Атап айтқанда, болашақ аналарға смартфондарға орнатылатын бағдарламаны іске қостық. Сондай-ақ емделушілерге арналған ақпараттық орталықтар жұмыс істейді. Соның арқасында халық та дәрігерлер де уақыт үнемдеп, сапалы емдеуді жолға қойып жатырмыз. Іссапарын облыстық фармацевтикалық кешенде жалғастырған министр орталықтағы геноинженерлік дәрі жасау цехының жұмысымен танысты. Айта кетейік, бұл кешен осы тектес дәрі шығаратын еліміздегі жалғыз зауыт. Оснащен по последним европейским требованиям. 2015 жылы іске қосылған бұл цехтің жылына 4 миллион қорап дәрі шығаруға мүмкіндігі бар. Өзіміздің жеке дәрі сақтайтын қоймамыз да бар. Тағы бір айта кетерлігі, біздің зауытта Қазақстан бойынша жалғыз микробиологиялық және биохимиялық зертханамыз бар. Осының арқасында біз жаңа тиімді дәрі түрлерін шығаруды жоспарлап отырмыз. Сондай-ақ Елжан Біртанов ағымдағы жылы енгізілетін міндетті медициналық сақтандыру жүйесіне қатысты бірқатартың жаңалықтарымен бөлісті. Оның ішінде осы сақтандыру жүйесіндегі салымнан босатылған әлеуметтік топтарды нақты атап өтті. Өздеріңіз білесіз, үш жалпы санат бар. Бірінші санат ол жұмысшылар, жұмыс істейтін азаматтар, оларға жұмыс берушілер осы бірінші шілдеден бастап төлеуін сақтандыру қорына төлейді. Екінші санат ол мемлекет тарапынан сақтандырылатын азаматтар, пенсионерлер, мүгедектер, жұмыссыз тіркелген азаматтар, аналар, мысалы 15 категория бар. Оны да тексеру керек, оның себебі бұл ақпарат түрлі-түрлі мемлекеттік органның несінен ақпараттық жүйесінен келіп отыр. Соны тексеруге мүмкіндік бар қазір. Үшінші санат ол өздерін жұмыспен қамтылмасатын азаматтар. Аймағымыздағы жұмыс сапары барысында еліміздің бас дәрігерінің жаңадан ашылған Луч нейро оңалту орталығына да барды. Жүйке жүйесі зақымданғандарға көмек көрсететін орталық сирек кездесетін эрготерапия, мануалды терапия сияқты емдеу түрлерін қолданатын бірден бір мекеме. Соңғы технологиямен жарақтанған орталықтың мүмкіндіктерімен танысқан министр медициналық көмектің сапасын арттыру үшін осында емдеу мекемелерін басқа да аймақтарда ашу керектігін айтты. Шанайдар Майкен, Олжас Хаппасов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанда, телеарнасы.